Құрметті достар, мен сіздерге Қазатомөнеркәсіп тобындағы кәсіпорындарда жұмыс істеп жүрген қызметкерлер үшін Ізбасар жас мамандарды дамыту бағдарламасының ішкі іріктеудің басталғанын қуана хабарлаймын. Бағдарламаның мақсаты – Атом холдинг ішіндегі талантты қызметкерлерді жедел дамыту. Ізбасар бағдарламасына кіргеннен кейін сен біздің компаниялар тобында әрқайсысы 5 айлық үш ротациядан өтіп, саладағы бірнеше кәсіпорында қызықты жұмыс тәжірибесін аласың. Ротациялық оқудан өтіп, атом саласының тәжірибелі басшылары мен үздік сарапшыларынан тағайындалған жеке тәлімгерлермен жұмыс істейсің. Сенің қазіргі жұмыс орнын және жұмыс орнынан бойынша жалақың сақталады. Ротация орнына жол жүру және онда тұру ақысы қосымша төленеді. Ең бастысы, ротация қорытындысы бойынша жақсы нәтижелер үшін жеке сыйақы алуға және функционалды мұрагерлер пулына қосылуға болады. Бағдарламаға қабылдау үшін, біріншіден, жасың 35-ке дейін, жоғарғы білімін, Қазатомөнеркәсіп жүйесіндегі кемінде 2 жыл жұмыс тәжірибең және техникалық бағыттағы маман болуың керек. Біз өтінімдерді 7 тамызға дейін izbasar.kap.kz сайтында қабылдаймыз. Дәл сенімен кездесуді асыға күтеміз.